Ауғанстанның оңтүстігіндегі Гельмен провинциясында жарылыс болып, 7 адам қаза тапты, тағы 3 кісі жараланды. Жапа шеккендердің барлығы бейбіт тұрғындар. Оқиға Марджа мекеніне жақын тас жолда болды. Жолаушылар мінген көлік жол шетіне қойылған бомбаны басып жарылған. Әзірге шабуылды ешқандай лаңкестік топ мойнына алған жоқ. Айта кетейік, бірер күн бұрын Кандагар провинциясында да белгісіз біреулер полицейлердің штаб пәтеріне шабуыл жасап, 6 адам қаза тауып, бірнешеуі жараланған болатын. Мұнда лаңкес жарылғыш орнатылған көлікпен ғимаратқа барып соқты. Бұл шабуылды да ешқандай лаңкестік топ мойнына алған жоқ.